Өзге де тақырыптарға ойыссақ, Алматы облысындағы Көктал әскери полигонда Найза 2019 командалық штабтық оқу-жаттығу өтті. ТМД мемлекеттері шекарасы қауіпсіздігін күшейту мақсатындағы халықаралық жаттығуға Қазақстанмен қатар Ресей, Белоруссия, Армения мен Қырғызстанның шекарашылары қатысты. Қазақ-Қытай шекара шебінде бірлескен командалық штабтық оқу-жаттығу өткізу жұмысы бір ай бұрын басталған. Бес елдің жоғары шенді әскерилері жалпы ережелерді бекітіп, тактикалық іс-қимылды пысықтап алды. Дәл осындай жаттығуларда жауынгерлік жасақтың дайындығы мен техника тегеуірін тексеріледі. Алдын ала әзірленген сценарий бойынша үрбейтін жаттығу барысында лаңкестер елді мекендегі аңшылық дүкеніне жасырынып, ішіндегі адамдар тұтқынға алды. Олармен өз еркімен берілу жөніндегі келіссөздер нәтижесі аяқталғаннан кейін шекарашылар шабуылға көшті. Мұндай жағдай бола алған сәтте десанттық шабуылдау тобының жауынгерлері ширақ қимылдауы керек. Қауіп қатер төнгенде олар еш мүдірмей бұйрықты мүлтіксіз орындауға жет. Осы Найза 2019-ға біз осында осы екі жаттығуға бір ай дайындалдық. Күн үстінде осындамыз. Бәрін, әр қадамымызды бәрін ойластырып, қай тактика, бәрін өзіміздің инструкторлар қойып. Жыл сайын біздің мынау алдында тұрған мақсаттарымыз, алда тұрған тапсырмаларымыз көбейтіліп жатыр. Мақсаттар көбейтіліп жатыр. Бізден жауапкершілік көп болып жатыр. 4 жылы болды біз Қазақстанда өткізіп жатырмыз. Келесі жылы Ресей Федерациясында жоспарланып отыр. Жаттығуда алғаш рет шынайы соғыс жағдайында жұмсалатын оқ-дәрілер мен зеңбіректер қолданылды. Қолбасшылық тарапынан берілген тапсырмаларды орындау деңгейі әлі талқыланады. Жалпы Найза әскери шарасы ең алдымен шекара шебінде болу ықтимал қарулы қақтығыстардың алдын алып, жауынгерлік жасақтың пәрмені күшейтуге негізделген. Алмас Садуақас, Кенже Амраев, қорытынды жаңалықтар, Алматы облысынан.